Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев кеше блок бекеттегі апаттан қаза болған алматылық полицейлерді медальмен марапаттау туралы жарлыққа қол қойды. Қаулыда қызметтік борышын үлгілі атқарғаны, құқық тәртібін қамтамасыз етуге белсене қатысқаны үшін Ішкі істер министрлігі, Алматы қаласының полиция департаменті патрульдік полиция полкының қызмет инспекторы марқұм Жанғазиев Жарас Сұлтанғалиұлы екінші дәрежелі айбын орденімен, ал Ішкі істер министрлігі патрульдік полиция полкының полицейі марқұм Абдықанов Дастан Маратжанұлы үшінші дәрежелі айбын орденімен наградталсын деп бекітілген.